жарық көлденең жіңішке саңлаудан өткен кезде ол горизонталь жазықтықта дифракцияға ұшырайды егер саңлау горизонталь бағытта орналасса онда дифракция вертикаль жазықтықта орындалады дифракция әсерінен сонымен қатар лазер саңлаудан өткен кезде жарықтың интерференциялануы әсерінен нүктелердің орналасуын экраннан көре аламыз лазерлік сәуле тіпті шаштағы дифракция мен интерференция арқылы өтуі мүмкін және әрдайым шашқа перпендикуляр бағытта орындалады